Мемлекетіміздің атауын өзгерту қисынды деп айта алмаймын. Президент Қасым Жомарт Тоқаев ұлтыясы Ұлытауда өткен құрылтайда еліміздің атауын өзгертуге қатысты өз ойын білдірді. Мемлекет басшысының сөзінше, бұл ұлттық қауіпсіздігімізге және халқымыздың бейбіт өміріне тікелей әсері бар өте маңызды мәселе. Бұдан бөлек президент жаңа Қазақстанның алдында тұрған мақсат-міндеттерге тоқталды. Құрылтайда тағы қандай мәселелер көтерілді? Әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Құрылтай қазақ халқының тарихында маңызы зор жиын болғаны белгілі. Күлтөбенің басында халық өзара ақылдаса отырып, бір тоқтамға келген. Осылай деген президент бұл жолы да құрылтайдың Ұлытауда өтуінің өзіндік мәні барын айтты. Жаңа Қазақстанның жарқын болашағы бабалар бас қосқан қасиетті мекенде талқыланды. Айта кетейік, құрылтай құрамында барлық облыстың сан түрлі саланың әр буынның өкілдерінен құралған 117 адам бар. Ұлы даланың төрінде тұрған Ұлытау талай тарихи оқиғаның куәсі болған. Ел тағдырын айқындаған көптеген маңызды кеңестер дәл осында өткен. Қасиетті өлкенің атауын жаңғыртып, оны Ұлытау деп атадық. Дербес облыс мәртебесі осы аймақты тың серпінмен дамытуға мүмкіндік береді. Жұмыс орындары ашылып, халықтың әл-ауқаты жақсара түседі деп ойлаймын. Жаңа нысандар, солардың ішінде әлеуметтік кешендер бой көтереді. Туристік әлеуеті артады. Ұлытауда барлық рулардың таңбасы тасқа жазылған. Өкінішке қарай қастерлі жазулар кейін бүлінген. Президент ел азаматтары Ұлытауға ескерткіш қойып, тастағы таңбаларды жаңғыртқанын айтты. Алайда мұнда қазақтың бірлігін әйгілейтін сәулетті нысан тұру керек деді. Бұл ретте Әулиетаудың етегінде мемлекеттік рәміздер алаңын ашуды тапсырды. Бұдан бөлек мемлекет басшысы қоғамда айтылған республиканың да атауын өзгерту керек деген пікірге қатысты өз ойын білдірді. Кейбір азаматтарымыз референдум кезінде мемлекеттің атауда өзгеруге тиіс еді деген пікір айтып жүр. Олар Қазақстан атауындағы стан сөзін елімізге де бүкіл Азияға да жат ұғым деп санайды. Мұны да қисынды деп айтуға болмайды. Себебі әлемде дәл осындай Пәкістан, Үндістан, Ауғанстан және Орталық Азия мемлекеттері бар. Құрылтайда елді толғандырған мәселелер талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев қазақ тілінің тұғыры нығая беретінін жеткізді. Ал латын әліпбиіне көшуде терең талдау жасап, шешім қабылдау керектігін айтты. Сондай-ақ жемқорлықпен күрес жалғасатынын, сайлау туралы, саяси партиялар туралы және басқа да бірқатар заңдар өзгеретініне тоқталды. Дәстүрлі ақпарат құралдарымен қатар әлеуметтік желіге баса мән беруді тапсырды. Бұл ретте елімізде жауапкершіліктен жұрдай блогерлер және масылдық пиғылмен айқай шығаратын адамдар бүгінгі күннің батырына айналғанын сынға алды. Сөз соңында президент келесі ұлттық құрылтай отырысын киелі Түркістанда өткізуді ұсынды. Асылбек Тойбек, Ренат Утеев, президент телерадио кешенінің көмегімен.